Сырымол сиқыр әлемі. Қазақстандық сиқыршының есімі Гиннестің рекордтар кітабына енді. Руслан Иванченков қазылар мүшесін қандай өнермен қайран қалдырды. Жерлесіміздің жеңісін тілшіміз жеткізеді. Я буду пролистывать карты в любом месте. Пальцем остановите. Посмотрите и никому не говорите, что это четверка бубей. Өте дұрыс. Русланның сиқыр әлемі сырын ұғып тылсымен тілдескеніне 5 жыл. Лақабаты Манкарди. Фокусты ғаламтор арқылы үйреніп, өздігімен шеберлігін шындаған. Еңбегі еш кетпеді. Жуырда Италияда бірнеше сағат бойы өздіксіз сиқыр көрсеткені үшін Гиннестің рекордтар кітабына енді. 2015 году мы поехали. 2015 жылы қазақстандық бір топ сиқыршы Италиядағы сиқыршылардың чемпионатын тамашалауға бардық. Бір орында тапжылмай рекорд орнатуға іріктеу болып жатыр екен. Мен тәуекелетіп бел будым. 5 сағат бойына үзіліссіз өнер көрсеттім. Осылайша ойда жоқта Гиннестің рекордтар кітабына кірдім. Қазақстанда сыры мол сиқыры саласы дамудың бір соқпағына түспеген. Бірақ Руслан өзімізде де әлемге әйгілі Гарри Гудинилердің шығатынына сенімді. Мәселен, бірнеше жыл бұрын құрылған фокусшылар клубының әзірге 36 мүшесі бар. Каждый фокусник дает клятву никогда не раскрывать секрет. Әр сиқыршы фокустың сырын ешқашан ашпауға өзін-өзіне серт береді. Бұл күн сайын талмай еңбектенуді талап ететін сала. Бізді қаржыландыратын ешкім жоқ. Өз күшімізбен күн көріп келеміз. Русланның негізгі жұмысы ғарышпен байланысты. Ол инженер. Дегенмен үш қайнаса сорпасы қосылмайтын қос саланы қатар тізгіндеген. Біздің көз алдымызда алақандағы картаны жоқ қылды. Ал көрермендерге әзірлеген өз сиқыры бар. Мұқият болыңыздар. Я хочу показать фокус именно вам, для тех, кто смотрит этот сюжет перед телеэкранами. Все, что я буду делать, я буду пролистывать карты вот таким способом. Ваша задача – запомнить карту, одну из них. Еще раз. Вы готовы? Ваша карта – восьмерка пик. Нет? Ну что ж, давайте. Наверное, ваша карта три крестя. Асқарбек Қазанғап, Аят Дүйсенбаев, Балғын Аманбаев, 24 кезет, Астана.